Шығыстағы Самар ауданында Сарбел ауылының аумағында шабындық алқап өртеніп жатыр. Өрт тамыздың 5 күні тұтанған, бүгінге дейін 40 гектардан астам аумақ күлге айналды. Дәл қазіргі жағдайды тілшіміз Олжас Керейханнан білсек, Олжас, өрттің себебі анықталды ма? Қайырлы күн, Қонысбек. Дала өртінің неден болғаны әлі анықталған жоқ. Биыл ала жаздай бір тамшы жауын болмағандықтан дала да, қала да қурап тұр. Ал Самар ауданы Сарбел ауылы аумағында өрт әлі сөнген жоқ. Тілсіз жауды сөндіру үшін төтенше жағдайлар департаменті және атқарушы билік өкілдері орман шаруашылығынан техника мен мамандар жұмылдырылған. Жалпы 10-нан аста техника және 100-ге жуық маман сол жерде жүр. Жалпы негізінен бұл аймақ таулы аймақ болғандықтан арнайы техниканың өзі жете алмай жүр. Сондықтан мамандар жаяу жалпылы барып өртті қолмен сөндіруге мәжбүр. Қонысбек. Ал өрттен зардап шеккендер бар ма? Жақын маңдағы елді мекендерге немесе орман шаруашылығына ешқандай қауіп жоқ па? Қонысбек, біздегі мәлімет бойынша, мәліметке сенсек, төтенше жағдайлар департаментінің мамандары берген бірде бір елді мекенге қазір қауіп төніп тұрған жоқ. Орман да аман. Ал төтенше жағдайлар департаментінің мамандары бүгін алапат өрттің беті қайтқанын мәлімдеді. Егер жағдай ушықпай осылай тұратын болса, бүгін кешке жақынға дейін өрт толық сөндіріледі деп отыр. Осы уақытқа дейін тек жекелеген өрт ошақтары ғана қалған. Жалпы шығыста биыл 56 рет дала өрті болса, 27 рет орман өртенген. Осының кесірінен 1700-ге жуық гектар жерді өрт жалған. Қонысбек. Рахмет әріптес, шығыс Қазақстаннан байланысқа шыққан әріптесім Олжас Керейхан.